Шымкент қаласындағы нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебі ұлағатты ұстаздар мен білімдеде өнерлі шәкірттерінің арқасында аз уақыттың ішінде үздік мектептердің қатарына енді. Бүгінде білім ордасының оқушылары кез келген сала бойынша өзге мектептермен бәсекелесуге дайын. Бұл мектептегі жүйелі жұмыс пен ұстаздардың еселі еңбегінің арқасы. Енді мектеп тарихына тоқталар болсақ, нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебі 2012 жылы 6 қыркүйекте Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Нұрлы көш бағдарламасы аясында Шымкент қаласындағы Асар мөлтек ауданында бой көтерді. Мектепке қабылданған оқушылардың басым бөлігі өзге мемлекеттерден ата жұртқа оралған қандастарымыздың ұл-қыздары болған. Сондықтан білім басқармасына аталған мектепке жас, жігерлі, әрі іскер тәжірибелі басшыны тағайындау керек болды. Білім басқармасы бұл жауапкершілікті Орынбеков Арман Шымбайұлына сеніп тапсырды. Нәтижесінде тәжірибелі ұстаз басшылық қызметті абыроймен атқарып, аз уақыттың ішінде нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебін шаһарда ғана емес, республикада бәсекеге қабілетті білім ордасына айналдырды. 7 жылдың ішінде мектеп биік белестерді бағындырып, талай жетістіктерге қол жеткізді. Нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебінде бүгінде 3000-нан астам оқушы білім алуда. Оларға 200-ден астам мұғалім түрлі пәндер мен үйірмелер бойынша дәріс береді. Мектепте мектеп ұжымының күшімен толықтырылып отырған кітапхана, барлық құрал жабдықтармен жасақталған 60-қа жуық оқу кабинеттері, тілдерді оқытып үйретуге арналған лингафон сыныптары, 300 орындық асхана, темір ағаш өңдеу, тігін шеберханалары, технология және аспаздық кабинеттері, 2 спортзал, 500 көрерменге арналған акт залы, би зал мен костюмерлік бөлмелер бар. Шәкірттердің шығармашылығын шыңдау және күнделікті ақпарат беруге арналған Дидар ТВ телестудиясы жұмыс жасайды. Оқушылардың танымдық ой өрісін кеңейтіп, туған жерге деген сүйіспеншілігін арттыру мақсатында мектеп мұражайы ашылып, мұрағаттар мен құнды жәдігерлерді жинақтау жұмыстары жүргізілуде. Жасыл желек жанға сая. Нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебі Шым шаһардағы жасыл желекке оранған әсем мектептердің бірі. Бүгінде мектеп ауласында 4000-ға жуық раушан гүлдер мен 2500-нан астам тал шыбықтар жайғалып тұр. Тіпті олардың арасында әлемде сирек кездесетін ағаштар да бар. Солардың бірі секвоя ағашы. Деректерге сүйенсек, ағаштың бұл ерекше түрі біздің заманымызға дейінгі миллиондаған жылдар бұрын тіршілік еткен. Бүгінде халықаралық қорғауға алынған секвоя ағашы мектептің ажарын арттырып қана қоймай, оқушылардың табиғат анаға деген сүйіспеншілігін нығайтуда. Талдың 20-дан астам түрлері бар мектебіміздің ауласында. Бұл болашақта үлкен бір саябаққа айналғалы тұр. Соның ішінде халықаралық қызыл кітапқа енген метасеквоя міне басынан мектептің мынау кірген кездегі аяғына дейін метасеквоя ағаштары өсіп тұр. Қатарымен аққайың ағаштары, тағы теректің неше түрлері өсіп тұр. Сондай-ақ жыл сайын мектепте 1-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпты бітіруші түлектер арасында менің ағашым менімен бірге өседі деген ұранмен ағаш егу акциясы ұйымдастырылады. Мұғалімдер арасында да белсенділік танытып, өз ағаштарын еккен ұстаздар да аз емес. Мектеп ауласын көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары осылайша жыл сайын үздіксіз жүргізіліп келеді. Нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебінің тағы бір ерекшелігі, мектеп ауласында жеке жылыжай бар. Көлемі 300 шаршы метрді құрайтын жылыжайда алғашқы жылдары қияр мен қызанақ егіліп, мол өнім жиналған. Биыл мұнда сынақ ретінде гүл көшеттері отырғызылған. Бірер айдан соң жылыжай бағында хризантема, бақыт, райхан және канный гүлдері жайқалып тұратын болады. Жылыжайда биология және технология сабақтары өткізіледі. Яғни оқушылар өсімдіктің тұқымын сеуіп, оны баптауды өз қолдарымен жасап тәжірибе жинақтайды. Осылайша теориялық білімдерін практикамен ұштастырады. Өмірдің ағымына іле салатын,
өзінің және елдің болашағы үшін адами жауапкершілік шешімдерді қабылдай алатын, бәсекеге қабілетті, сан қырлы, жүйрік ойлы тұлғаны қалыптастыруды басты мақсаттары тұтқан бұл мектепте оқушыларға білім беру негізінен тарихи гуманитарлық бағытында жүреді. Мектепте балалардың алаңсыз білім алуы үшін барлық жағдай жасалған. Білім жолына түскен жан күнделікті күйбең тіршілікті ойланбауы қажет. Бұл әлемге әйгілі философ Әл-Фараби бабамыздың даналығы. Осы бір қанатты сөз аталған мектептің директоры, білікті басшы Орынбеков Арман Шымбайұлына арналып айтылғандай. Мамандығы тарихшы Арман Шымбайұлы тынымсыз, жаңалыққа жаны құмар жан. Өз мамандығын құлай сүйгендіктен болар, таңертең мектепке барып, сабағын беріп, түс қайта ертерек қайтқанына қуанатын бір сыдырғы мұғалімде емес, өз кәсібінің тереңіне сүңгіп, маржанын іздеп, бас аяғы 20-ға тарта оқу әдістемелік кітаптар жазған ғалым адам. Сол еңбекқор, турашыл, талапшыл қасиеттердің арқасында жаңадан ашылған білім ошағының нәтижелі жұмыс істеп, мұғалімдердің оқушыларға саналы тәрбие, сапалы білім беруін дұрыс жолға қоя білді. Еселі еңбегінің арқасында Арман Шымбайұлы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің сала көшбасшысы, кәсіби еңбегі үшін және Ыбырай Алтынсарин төсбелгілерімен марапатталған. Сонымен қатар 2017 жылы Шымкент қаласы және Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша ең үздік мектеп директоры номинациясын жеңіп алды. Ал 2019 жылы республика бойынша жылдың үздік педагогы атағын иеленіп, әлем ұстазы 2020 халықаралық байқауына қатысуға жолдама алды. Іскерлігі мен беделінің арқасында облыстық мектеп директорлары кеңесінің төрағасы болып сайланды. Ол қоғамдық мәселелерге де бейжай қарамай, өзінің азаматтық үнін қосып жүрген зиялы тұлғалардың бірі. Арман Шымбайұлы қаламыздағы Ватутин көшесіне Төлеген Тәжібаевтың атын беру бастамасын көтеріп, өзгертуге ат салысқан қоғам жанашыры. Жақсы адам ғана жақсы басшы бола алады демекші, білікті басшы, ұжым мақтанышы, тәжірибелі ұстаз Арман Шымбайұлы өзі басқаратын мектепті тек биік белестерге жетелеп келе жатқанын ерекше атап өткеніміз жөн. Сондықтан білім сапасының артуына өз үлесін қосып, талай жылдан бері талмай қажымай еңбек етіп келе жатқан Арман Шымбайұлының өз тұғырынан түспей биік белестерді бағындыра береріне сенім артамыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, заманауи әлемде елдің қуаты білім мен ғылымда болмақ, ал білімнің қайнар көзі мектеп екендігі даусыз. Нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінің де басты мақсаты шәкірттерінің бойына білім мен ғылымды сіңіріп, бәсекеге қабілетті оқушыларды дайындау. Мектепте 3 тілділікпен жаңартылған білім беру жүйесін қолдануға ерекше басымдық берілген. Білікті басшы мен ұйымшыл ұжымның арқасында білім ордасы жоғары нәтижелерге қол жеткізіп келеді. Атап айтар болсақ, мектеп оқушылары бірнеше жылдан бері ұлттық бірыңғай тестілеуден ең үздік нәтиже көрсетіп, қала мектептерінің арасында алғашқы орынды иеленуде. 7 жылдың ішінде мектеп түлектерінің 512-сі грант, 28-і үздік аттестат иеленсе, 46 оқушы алтын белгі иегері атанды. Тәуелсіздік алған жылдардан бері қарай біздің осы Шымкент қаласы білім басқармасына қарасты тарих пәні бойынша ешқашан жаңағыдай жүлделі орынға иеленбеген екен пән олимпиадасынан. Сол біздің оқушымыз Ерғалиев Бекзат тарих пәнінен қатысып, Қазақстан тарихынан қатысып, жүлделі 2-ші орынды иеленіп Қызылорда қаласында жоғары жетістікпен күміс медальмен оралды. Ол жалпы мектебіміз үшін де, қала көлемі үшін де жоғарғы жетістік. Жалпы бастауыш сыныптарда да биылғы жылы пәндер олимпиадасынан 6 оқушы қатыстырдық, 6 оқушымыз да жүлделі орындарды иеленді. Жалпы орын алмаған оқушы болмады. 1-ші орынды 1 оқушы алып отырды, 2-ші орынды 4 оқушы, 3-ші орынды 1 оқушы алды.
Бұл деген мектебімізде білім сапасының жоғары деңгейде жүргізіліп жатқандығын, мұғалімдеріміздің жоғары деңгейде жаңартылған білім мазмұнына сәйкес сабақ үдерісін жүргізе алатындығын байқатып отыр жалпы. Мектепте оқушылардың ғылыми жоба жұмыстарымен айналысу үшін мол мүмкіндіктер бар. Ол үшін арнайы ақиқат оқушылар ғылыми қоғамы құрылған. Онда шәкірттер түрлі сала бойынша ізденіп, ғылыми зерттеулер жасайды. Оқушылардың алды қалалық, тіпті республикалық сайыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленуде. Жалпы кез келген елдің болашағы білімді ұрпақ дейтін болатын болсақ, жалпы елбасымыз айтады ғой, қазір бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман. Осы жалпы міндетті біз мектебімізде іске асыру барысында біз мектебімізде кіші ғылыми академия жұмыс жасайды. Бұл кіші ғылыми академияда мектебіміздің 50-ге жуық оқушысы қатысып, өз жетекшілеріменен жалпы осы оқу үдерісі барысында ғылыми жобалар мен дайындықтар жұмыстарын қызу жүргізіп жатады. Республикалық ғылыми жобалар конкурсының қалалық кезеңінде бірінші орын алдым. Менің өзімнің жобам тақырыбы қамшының қазақ халқының материалдық мәдениетіндегі атқаратын рөлі. Осы республикалық кезеңге біздің осы Шымкент қаласы бойынша жалпы 12 оқушы бардық. Оның ішінде өзімнің этномәдениеттану секциясы бойынша мен ғана болдым. 12 оқушы қатысып, соның ішінде 3 оқушы жүлделі орынға ие болдық. Мектеп оқушылары осы кезге дейін зерттеулер жасап, 40-тан астам ғылыми жобаларды қорғап шыққан. Жұмыстардың бір қатары әділ қазылар алқасы тарапынан жоғары бағаланып, жүлдеге лайық деп танылған. Кейбір оқушыларымыз Каспий теңіз деп тақырыпты алып алады да, бірақ өмірі ол Каспий теңізіне бармаған, ол жұмысты теориялық тұрғыда жазып жатыр. Біздің мектепте ол мәселенің барлығын біз дұрыс жолға қойғанбыз, яғни оқушының өз деңгейіндегі өзінің қол жетімді бағытында ғана осындай ғылыми жоба жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол өз жетістіктерін беріп жатыр. Міне қатарынан 2 жыл біз республикалық конференцияда дарын орталығын ұйымдастырумен болып жатқан жарыста жүлделі орындармен оқушымыз оралып келіп жатыр. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Оқушылардың білімді болуы ұстаздың біліктілігіне тікелей байланысты. Яғни әрбір педагог әрқашанда ізденісте жүруі қажет. Білім берудің жаңашыл тәсілдерін тауып, сабақта қолданып отыруы тиіс. Осы мақсатта мектептің мұғалімдері 70-тен астам оқу әдістемелік құралдарды әзірлеген. Еліміздегі бірде-бір мектеп мұндай жетістікке қол жеткізбеген. Бүгінгі күнге дейін 2012-2019 жылдар аралығында міне 70-тен астам әдістемелік құралдар, тарихи топтамалық еңбектер, түрлі жұмыстар, кітаптар шығарылды. 70-тен астам. Ол барлық пән бойынша. Әрине онымен қатар мұғалімдеріміз ғылыми мақалаларында түрлі жоғары оқу орындардың республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде шығарып жатқан жинақтарға да өз мақалаларын жариялады. Яғни мұндай еңбекті жазу дегеніміз бұл мұғалімнің ізденісін сол өз пәні бойынша терең білімінің жақсы екендігінің, дәрежеде екендігін көрсетіп жатыр. Әдістемелік оқу құралдарының саны мен мазмұнына ұлағатты ұстаз. Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері, Қазақстанның тұңғыш еңбек ері Аягүл Миразованың өзі жоғары баға беріп, мектеп ұжымына жылы лебізін арнаған. Кітап жазу деген ол әңгіме жазу емес, ол оңай дүние емес, ол әдістемелік болсын, дидактикалық болсын, құрал болсын, ол өте үлкен ізденімпаздықты, өте білгірлікті талап ететін дүние. Енді өзімізде жаздық қой, сондықтан оның оңай нәрсе емес екендігін өте жақсы білем. Осы еңбектеріңе табыс тілеймін, айналайын. Сондай ризамын осындай мектептің бар екеніне. Мұны шынымен республикаға таратып, көрсетіп, соны бір рет емес, 1000 рет көрсететін дүние. Спорт денсаулық кепілі. Нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебінің оқушылары сапалы білім алумен қатар салауатты өмір салтына, спортқа да ерекше көңіл бөледі. Осы мақсатта мектепте 15-ге жуық спорттық үйірмелер жұмыс жасайды. Мектептің шәкірттері бүгінде қалалық, аймақтық, республикалық спорт жарыстарына қатысып, жүлделі орындарды иеленіп келеді.
Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін қала мектептері арасындағы спартакиада ойындарында мектептің құрама командасы үздік үштіктің қатарынан көрінуде. Бұл білім ордасында спортқа деген ерекше назардан артады. Номер 90 жалпы орта мектебінде 19 дене шынықтыру мұғалімі жұмыс жасайды. Біздің мектебімізде 15 спорттық үйірме өтіледі. 15 үйірмеде 350-ден артық бала жаттығу жасайды. Мектебімізде спорттық құрал жабдықтар жақсы. 2016 жылы Самұрық Қазына әлеуеттік қорының жүлдесінде спорттық инвентарлар жеңіп алған едік. Ол жерде мат бар, доптар барлық 2 миллиондық заттар бар еді. Сол заттарды қазір қолданудамыз. Оқушылардың шығармашылық қабілетін дамытып, бойларына өнерді тарату мақсатында мектепте бірнеше үйірмелер ашылған. Атап айтар болсақ, домбыра, вокаль, хор, фортепиано, хореография, тағы басқа. Үйірменің шәкірттері мектеп қабырғасында өтетін мәдени іс-шаралар мен рухани кештерде өнер көрсетіп қана қоймай, қалалық тіпті республикалық өнер сайыстарында бақ сынап, үздіктер қатарынан көрінуде. Дәл қазіргі таңда мектебімізде хор үйірмесі, домбыра үйірмесі, би үйірмесі, жеке вокалдық тұрғыда үйірмелер жұмыс жасап жатыр. Осының ішінде ерекше есімін атап кетуге болады. Біздің Роза Амрина деген ардагер ұстазымыз бар. Қалаға, республикаға белгілі, елбасының қабылдауында болған ұстаз. Осы кісінің үлкен еңбектерінің арқасында азғантай уақыттың ішінде керемет оқушылардың арасында хор үйірмесін ұйымдастырды. Ол хор өзінің өнерін қаламызда мына үлкен жиындарда барлық жерде көрсетіп келе жатыр, үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Яғни жыл сайын ол хордың қатысушыларда өзгеріп отырады. Сол сияқты хореография үйірмесі. Қаншама оқушыларымыз хореография үйірмесіне қатысып, өздерінің өнерлерін шыңдап жатыр. Әсіресе сол мынау би өнерінде. Түрлі конкурстарға қатысып, үлкен жеңістерге жетіп жатыр. Бірінші сыныптан бастап, 11-ші сыныптың аралығындағы оқушыларымыз осы өнер саласында мынау өнер бағытында ашылған үйірмелердің барлығына қатысып, қалалық, облыстық, халықаралық, республикалық дәрежеде үлкен жетістіктерге жетті. Мысалға, оқушыларымыз тек Шымкент қаласындағы ұйымдастырылып жатқан үйірмелер емес, кезіндегі Оңтүстік Қазақстан облысы, Алматы қаласы, Астана қаласы, Санкт-Петербург қалаларына дейін бар бас жүлдені алып келген оқушыларымыз бар. Жас ұрпақты өз халқының тарихын, тегін, салт дәстүрін, тілі мен мәдениетін терең түсінетін шығармашыл тұлға етіп тәрбиелеу өмір талабы, қоғам қажеттілігі. Нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінде оқушылардың бойына ұлттық құндылықтарды дәріптеуге ерекше мән беріледі. Мектеп ғимаратында халқымыздың салт дәстүрін, тарихы мен мәдениетін бейнелейтін көптеген дүниелерді кездестіруге болады. Солардың бірі мектеп төрінен орын алған қазақтың киіз үйі. Шағын ғана киіз үйде құрақ көрпеден бастап тұрмысқа қажетті барлық заттарды кездестіруге болады. Сабақтан тыс уақытта мектеп оқушылары киіз үймен танысып, ұлттық құндылықтар жайлы білімдерін тереңдете алады. Бірінші сыныптан бастап оқушылардың барлығы киіз үй дегеніміз не, оның ішіндегі шаңырақтан бастап жаңағы уық, кереге ішіндегі орнатылған элементтердің барлығымен жылына 2 рет танысып шығып отырады, көріп отырады. Өзі ұлты қазақ болғаннан кейін ұлтының тарихын, яғни этнология мәселесінде тағы басқа тақырыптарда оқушы мақұрым болып тұрса, ол тек қана сабақ барысында ғана айтылмау керек. Сабақтан тыс уақытта да көре жүрсін, біле жүрсін деп қаншама үлкен картиналарды осы бағыттан ұлттық нақышта біз
Қастеевтің суреттерінен бастап соның көшірмелерінің барлығын осы мектептің дәліздеріне орнатып салдыртып қойдық. Яғни қолмен салынған үлкен суреттер. Бұның барлық эстетикалық жағдай этнологиялық бір тақырыптарда балаға бір тәрбие береді деп ойлаймын. Сонымен қатар, мектеп дәлізінде технология пәнінің мұғалімдері мен оқушылар бірлесе жасаған тарихымыздан сыр шертетін ғажайып туындыларды көруге болады. Ағаштан жасалған бұйымдардың қай-қайсысын алсақ та ерекше шеберлікпен жасалған. Орта ғасырдағы ағаш арба, велосипед, зеңбірек, шахмат тақтасы, алтын киімді адам осының айқын дәлелі. Ағаштан жасалған бұйымдардың арасындағы ең құнды әрі маңыздысы ол алтын киімді адам мен тайқазанның макеттері. Тарихи жәдігерлерді ұстаздар мен оқушылар түп нұсқасына ұқсату үшін барын салған. Енді мынау алтын адамды шығардық, калипсаны жасадық. Енді бұған негіз ретінде әртүрлі ойлар келді. Мысалы, бір жаңағыдай дайын пластмассы болса да аттан әкеп қоямыз ба деп, сөйтіп бірге ақылдаса отырып, мен осын ағаштан шабайын дедім да, сөйтіп келеді ме, қолына келеді. Сөйтіп келістік те екеуміз, сонымен бастадық. Енді бұнда аз ғана уақыт кеткен жоқ. Бір жылдың көлемінде бұған іші қуыс, сыртының бәрі түгелдей дерлік ағашпен болды. Оны бастапқыда өзімізде шілей бұндай болады деп ойлаған жоқпыз. Біз қазіргі таңда қарағай ағашынан көріп тұрғандарыңыздай тайқазанның макетін істеп жатыр. Бұл тайқазанның диаметрі 2,42 см, ал биіктігі 1,70 болады. Біз бұны қыркүйек айынан бастап жалғастырып келе жатырмыз. Осы оқу жылы басталғалы бері. Біз жалпы осы бітіруші сынып болғандықтан біз осы жұмысқа өте ат салысу үстіндеміз. Өйткені біз бітіріп кетіп бара жатқандықтан келесі біздің інілерімізге осы бізден естелік сияқты бір зат болып қалады. Мектепте ер балалар ағаштан түрлі бұйымдарды жасап, шебер болуға машықтанса, қыз балалар ұлттық қолөнерімізді жандануына өз үлесін қосуда. Ұлттық өнерді үйренуге технология пәнінің мұғалімдері көмектеседі. Дәріс барысында арулар құрақ көрпемен кесте тігіп, шағын кілемшелерді тоқиды. Жас шеберлердің қолынан шыққан туындылар мектепте тіпті қала деңгейінде ұйымдастырылатын көрмелерде қойылады. Нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінің оқушыларына мектеп қабырғасында жүріп, аспаздық өнерді де үйренуге мол мүмкіндік бар. Ол үшін арнайы асханада жасақталған. Ас әзірлеуге қажетті құрал жабдықтармен қамтылған асханада оқушылар ұлттық тағамдардан бастап түрлі тәттілерді пісіруді үйренеді. Аспаздық бүгінде қоғам сұранысына ие мамандықтардың қатарында. Сондықтан мектепте жүріп оқушыларға үйрену үшін мектепте өз үлесін қосуда. Мен мектебіме мақтанамын. Ұлтымыздың заңғар ойшылы Абай Құнанбаевтың шығармаларын жастардың бойына сіңіру мақсатында мектепте оқушылар аптасынан бір рет Абайдың қара сөздерін талдайды. Дәріс барысында ұлттық нақыштағы көрнекіліктер қолданылып, сахналық көріністер қойылады. Бұл ақпараттың оқушылардың жадында жылдам әрі ұзақ сақталуына септігін тигізеді. Осылайша оқушылар Абайдың мол мұрасын көңілдеріне тоқиды. Мына 5 жылдың уақытысы болып отыр. Біздің мектебімізде әр бейсенбі жұма сайын Абайдың қара сөздерін талдау жүргізіледі. Әрбір сынып кезек-кезегімен бүкіл ауысым жиналып, соның бір қара сөзін, Абайдың бір қара сөзін талдау, оның тәрбиелік мақсатын айту, неге тоқталды, көрініс ретінде көрсетіп береді, ауызша айтып береді. Сөйтіп жылдың соңында үздік сыныптар, үздік оқушылар марапатталады. Мен ойлаймын, менің мектебімде оқып жатқан, біздің мектепте оқып жатқан әрбір оқушы Абайдың барлық қара сөзімен таныс, және оның мән мағынасын біліп, түсініп, мектепті бітіріп жатыр. Мектеп дәлізінде ілінген тарихи оқиғаларды бейнелейтін картиналар мен ұлы ойшылардың сөздері де оқушылардың ұлтқа, салт дәстүріміз бен мәдениетімізге деген құрметін арттырады. Ал қоңырау орнына қойылатын ұлттық күйлер оқушылардың бойындағы патриоттық сезімдерін оятып,
ұлтымызға деген сүйіспеншіліктерін нығайта түседі. Оқушылардың бойына ұлттық құндылықтарымызды сіңіріп, оларды салт-дәстүр, мәдениет пен тарихымызды құрметтеуге үйрету елбасы айтқандай рухани жаңғырудың ең тиімді жолы екендігі сөзсіз. Ендеше нөмірі 90 жалпы білім беретін орта мектебі рухани жаңғыру бағдарламасының іске асуына өз үлестерін қосуда. Қазір робототехниканың заманы. Экономиканы ілгерілету үшін осы салаға терең ден қойылып отыр. Мектепте 2018 жылдан бері робототехника сыныбы ашылған. Технологияның озық үлгісін үйренуге оқушылардың ынтасы жоғары. Үйірмеге қазірдің өзінде 100-ге тарта шәкірт тұрақты түрде қатысады. Олар өз қолдарымен құлтемірдің бірнеше түрлерін жасап шыққан. Оқушылардың алды аймақтық жарыстарда бақ сынап, жүлделі орындарды иеленген. Оқушылардың бұған қатысуының яғни қызығушылығы өте жоғары дәрежеде, керемет деп айтсам болады. Қыз бала болсын, ер бала болсын, барлығы түгелімен қатысады. Оқушыларымыз түрлі жарыстарға да қатысып жатыр. Бастамасы Назарбаев зияткерлік мектептерінің ұйымдастыруымен қаламыздағы республикалық дәрежедегі өз жетістіктерін көрсетіп жатыр. Бұл балаға өте көптеген даму процесінде тигізетін пайдасы өте көп. Мектептің тағы бір ерекшелігі, мектеп ғимараты толықтай бейнебақылау камераларымен жабдықталған. Демеушілердің қолдауымен орнатылған 80-ге тарта камералардың арқасында сабақтың өту барысы, оқушылар мен ұстаздардың арасындағы қарым-қатынасы үздіксіз назарда болады. Тіпті бейнебақылау камералары озық технологиялардың көмегімен ата-аналардың ұялы телефонына қосылған. Яғни ата-ана шетелдегідей үйінде немесе жұмыс орнында отырып баласының тәртібі мен көңіл-күйін телефон арқылы бақылай алады. Кейде ашық сабақтарды, конкурстарды біз онлайн түрінде тікелей ата-аналарға біз жаңағыда көрсете аламыз. Оның ата-ананың яғни баласы, оқушы сабақта қалай отыр, сол ашық сабақтарда қалай қатысып жатыр, спорт үйірмелеріне қалай қатысып жатыр. Және басшы ретінде тікелей мен кез келген жерде жүріп, кез келген қалада жүріп, ұялы телефон арқылы мен мектептегі болып жатқан жағдайды түгелімен бақылай аламын. Яғни кабинеттегі сабақ процесін, мектептегі жалпы болып жатқан процесті. Бейнебақылау камералары оқушылардың тәртібі мен мәдениетінің дұрысталуына ықпал етіп қана қоймай, әр 90 сайын алынатын дидактикалық тест пен бақылау жұмыстарының әділ өтуіне септігін тигізеді. Бұл елімізде қолға алынған цифрлы Қазақстан жобасының айқын көрінісі. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев еліміздегі барлық мектептерге Назарбаев зияткерлік мектебі қолданатын білім жүйесін енгізу қажет деген болатын. Осы мақсатта нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінде жас журналистер үйірмесі ашылды. Мектеп директорының қолдауымен Дидар ТВ атты телестудия құрылып, бүгінде жемісті жұмыстар атқаруда. Телестудияда оқушылар мәтін жазу, камера алдында еркін сөйлеуге машықтанып, таспаға түсіру, монтаждау сынды журналистика саласының қыр-сырын меңгереді. Кастинг арқылы қабылданған жас тілшілер бүгінде жаңалықтардан бөлек ұстазбен сұхбат, спорт таймс, талант KZ, рейтинг, сұлулық сыры сынды 10-нан астам бағдарламаларды дайындап, ғаламтор арқылы жариялауда. Мектепте Дидар телестудиясы ашылды. Бұл мектебімізде Жанболат, Сұлтан деген ағайларымыз бар. Бұл кісілер жалпы мамандықтары журналист. Оқушыларды арасынан іріктеп алып, осы Дидар телестудиясында балдар бос уақытында жұмыс жасап жатыр. Бұлар мектептің әрқайсысының өзінің жасайтын бағыттар бар, тура журналистер секілді. Спорт комментатор, немесе экономика саласында, саясат саласында деген секілді. Мектептегі болып жатқан өмірді, яғни тынысты, олар студия арқылы, өздерінің студиясы арқылы түсіріп, көрсетіп, өздерінің сұхбаттарын беріп, мұғалімдерден, оқушылардан сұхбат алып, кішігірім бір мектептің ішіндегі қоғамдық пікір қалыптастырып жүрген болашақ журналист, өз пікірін айта алатын оқушылар қалыптасып келе жатыр деп ойлаймын. Бұл әрине Назарбаев зияткерлік мектебінің деңгейіне барлық мектеп жету керек деген міндет қойылып отыр. Бұл да бір соның бір көрінісі деп ойлаймын.
Дидар ТВ телестудиясының жас журналистері әлеуметтік роликтер, видео челлендждері, деректі фильмдер мен арнайы репортаждарды дайындап, тілшілік өнерге машықтануда. Келешекте үйірме оқушылары қысқа метражды көркем фильмдерді түсіруді жоспарлап отыр. Өскелең ұрпақты білімді де зияткер етіп тәрбиелеу үшін білім жүйесіне жаңашылдықтарды енгізіп, тың технологияларды пайдалану қажет. Мектепте осыған ерекше мән берілген. Осы бағытта мектеп директоры Арман Шымбайұлының идеясымен жасалынған ерекше дүниелер көп. Солардың бірі мектеп дәлізінде орнатылған жер шарының үлгісі алып глобус. Бұл қазіргі таңда көлемі жөнінен Орта Азия мектептеріндегі ең үлкен глобус болып саналады. Диаметрі 6,5 метр, биіктігі 3,5 метр болатын глобусты технология пәнінің мұғалімдері мен 11-ші сыныптың оқушылары жасап шыққан. Глобусты жасау үшін гипсокартон материалы қолданылған. Саусағынан бал тамған шеберлер бұл ерекше дүниені жасауға 6 ай уақыттарын жұмсапты. Алып глобустың салмағы шамамен 1 тоннаға жуықтайды. Бұл глобустан қасында мұғалімдер сабақ өтеді. Кез келген уақытта оқушылар көріп, білімдерін жетілдіріп жатады. Және бастауыштан бастап, бірінші сыныптан бастап экскурсиялық сабақтар ұйымдастырылып, осы глобустың жанында сабақтар өтіледі. Үлкен алып глобустың жанында көру, ол мемлекеттердің аттарын оқу, қай жерде орналасқан мұхиттарды, менің ойымша бұл оқушы жадында тез сақталады деп ойлаймын. Мектеп дәлізіне ілінген алып картада қонақтарды таңғалдырмай қоймайды. Дүниежүзінің географиялық картасы өзінің көлемінің үлкендігімен ерекшеленеді. Бұл өңірдегі ең алып карта болып есептеледі. Ұзындығы 3, ені 5 метр болатын бұл карта оқушылардың географияға деген қызығушылығын арттырады. Мұнда әлемдегі барлық елдердің жер аумақтары мен олардың мемлекеттік тулары бейнеленген. Мектеп мұғалімдері география сабағын алып картаның жанында жиі өткізеді. Өйткені үлкен масштабтағы нысандар оқушы жадында оңай сақталады. Нөмірі 90-шы жалпы орта білім беретін мектебінің ұстаздары әлемде білім жүйесі озық саналатын Жапония, Финляндия, Сингапур, Таиланд, Үндістан сияқты мемлекеттердің озық педагогикалық технологиялары мен әдіс тәсілдерін өз тәжірибесіне енгізіп, оқушылардың заман талабына сай білім алуына мүмкіндік жасап келеді. Мәселен, мектеп директорының идеясымен Жапонияда балалар миының қабілетін жан-жақты ашу үшін жүргізілетін сол қолмен жазу әдісі мектеп бағдарламасына енгізілген. Яғни мектепте 5-ші сыныптан жоғары оқушылардың барлығы аптасына 1 рет сол қолмен диктант жазып үйренеді. Бұл ерекше тәсіл миды жаттықтырып, оқушылардың логикалық ойлау қабілетін жақсартады. 5-ші сыныптан бастап оқушылардың 10 минут тәрбие сағатында сол тақырып бойынша сол қолмен жазу да бар. Бұл әрине мақсат бір екі қолмен бірдей жазсын деген сияқты мақсатта жасалып жатқан жоқ. Мына оң жақ мидың жұмыс істеуіне әсерін тигізсін деген мақсатта жасалып отыр. 1-ші, 4-ші сыныптарда балдар оң қолмен де, сол қолмен де сурет салуды үйреніп жатыр. 5-ші сыныптан бастап балдарымыз сол қолмен тәрбие сағатында 10 минут уақытында сол тақырыпқа байланысты тапсырманы жазып отырады. Ол аптасына бір ақ рет берілетін нәрсе. Оқушылардың білім мен дағдысын анықтау мақсатында мектепте бақылау жұмыстарынан бөлек 90 сайын дидактикалық тест сынағы алынады. Өзге мектептердің бірде-біреуінде жоқ ерекше тәсіл оқушылардың сабақ үлгерімін анықтап, шығармашылық қабілеттерін дамытуға жол ашады. Дидактикалық тесттің бір ерекшелігі сынақ кезінде деңгейі бірдей оқушылар бірге отырғызылады. Яғни тест барысында оқушылар бір-бірінен көшіру сияқты құлықтарды жүзеге асыра алмайды. Бұл оқушылардың өз-өзіне деген сенімділігін арттырады дейді ұстаздар қауымы. Айта кетейік, бұл да мектеп директорының идеясымен жүзеге асқан ерекше жоба. Тапсырмалардың барлығын пән мұғалімдері өздері ұйымдастырады және дидактикалық тестілеудің бірнеше қызметі бар. Бірінші қызметі диагностикалау. Бұл жерде білім алушылардың білімін, білік дағдысын анықтау мақсаты және оқушы тарауды белгілі бір пәндерді қаншалықты игергені. Келесі қызметі теңестіргіштік және кері байланыс деген қызметтері бар. Жалпы аналитикалық қызметі де бар. Бұл жерде тапсырманы орындап болған соң мұғалім мен пән мұғалімі қаншалықты тапсырма оқушы меңгергендігін анықтайды және оқушымен міндетті түрде қатемен жұмыс жасалады 90-ның соңында.
Оқушылардың назарын аудару мақсатында мектеп дәлізіндегі баспалдақтарға физика, математика, химия пәндері бойынша түрлі формулалары бейнеленген. Мен мұндалап тұрған ақпараттар шәкірттердің дәрісте алған білімдерін арттыра түседі. Формулаларды күнделікті қайталап отыру оқушылардың жадында жылдам әрі ұзақ уақыт сақталуына ықпал етеді. Формулалардан өзге, мектеп ғимаратында ұлы ойшылдардың қанатты сөздері бейнеленген 200-ден астам картиналар ілінген. Мақсат әлем ойшылдары айтқан даналықтар арқылы оқушыларды ізгілікке, адамгершілікке тәрбиелеу. Мынау түрлі қанат сөздер, цитаталардан, өмірге керекті сөздер. Мектепте оқытылмайтын, айтылмайтын, бірақ адамның өміріне өте қажет жаңа қанат сөздерден. Дүниежүзі, яғни қаламгерлерінің, жазушылардың, ұлы адамдардың, әрине және қазақ ұлтының. Оны да мектептің барлық бұрышына, үш қабаттың түрлі жеріне іліп қойғанбыз. Және оны тәрбие сағаттарда оқушыларымыз талдап отырады, мұғалімдермен бірге. Шығыстың ұлы ойшылы Әл-Фараби бабамыздың қайырымды қаланың тұрғындары атты трактатын жаңғырту мақсатында Шымкент шаһары қайырымды қала атанды. Қайырымдылық пен мейірімділіктің үлгісін насихаттайтын бұл игі бастамаға нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінің оқушылары да өз үлесін қосуда. Жуырда ғана технология пәнімен бітіруші сыныптың оқушылары бірлесіп, құстарға арналған үйшік жасап, мектептің ауласына орнатты. Алғашында 5 көгершінді асырады. Бүгінде мұнда үйсіз жүрген 20-дан астам кептелер паналауда. Бейбітшіліктің символы саналатын көгершіндерге оқушылардың өзі жем суын беріп, қамқорлық жасайды. Бұл оқушылардың бойында қайырымдылық қасиеттерін дамытып, мейірімді болуға баулиды. Осылайша, мектеп оқушылары құстарға жанашырлық таныту арқылы Шымкент қаласының қайырымды қала екендігін көпшілікке паш етуде. Тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озат. Ұлтымыздың ұлы ақыны Абай Құнанбаев осылай деген. Шынында 21 ғасыр білім мен ғылымның заманы. Ендеше бұл мектептен қанат қаққан білімде де өнерлі жастардың болашағы жарқын, жүрер жолы даңғыл болмақ. 7 жылдың ішінде бірқатар жетістіктерге жетіп, талай түлектерді баптап шырған нөмірі 90 жалпы орта білім беретін мектебінің алар асуымен бағындырар белестері биік екендігі күмәнсіз.